Кез келген қазақстандық мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бір күндік жеке мобилографы бола алады. Президенттің баспасөз қызметі креативті жастар үшін арнайы байқау жариялады. Бәсі биік бәсекенің шарттары қандай? Ая Мүтәлі айтсын. Қытай президенті соңғы 2 жылда Қазақстанға осымен 2-ші рет келіп отыр. Дәл осылай президенттің жанында жүріп, жұмыс істегіңіз келе ме? Журналист емес, мобилограф ретінде. Ендеше сіз үшін тамаша мүмкіндік. Байқау шарттары былай. Қатысушылар 8-13-42 аралығында өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары туралы креативті промо-ролик түсіру қажет. Оны TikTok, Instagram посты және WhatsApp статус арқылы жариялау шарт. Бұл ретте міндетті түрде Nomad James Fest хэштегті қолдану керек. Бұл түркі мәдениеттің кеңінен дәріптейтін маңызды іс-шара. Оған әлемнің 90-ға жуық мемлекетінен 2000-нен астам спортшы қатысады. Сондықтан бұл бәсекенің бәсі биік. Ал ең креативті бейнероликтің авторы президенттің бір күндік мобилографы болған мүмкіндік алады. Әрі смартфонмен 1 миллион теңге ақшалай сыйлық беріледі. Өзгеде 200-ге жуық қатысушыға да арнайы сый-сияпат бар. Бейнероликтері 1-ші 42-ке дейін қабылданады, ал жеңімпаз 9-ші 42 күні анықталады.